Dünyüzü tarihi 6023 nuska. Ежелгі Римде император Диоклетиан жасаган мемлекеттік басқару жүйесі қалай аталды? Доминат деп аталған. Эфталит мемлекетінде үстем еткен шаруашылық. Отырықшылық, шаруашылық. Мәскеу қаласын салдырған князь Юрий Долгорукий. 1717 жылы австриялық қолбасшысы Евгений Савойскийдің басып алған қаласы Белград. 17-ші ғасырда өз жасаған телескоп арқылы аспан әлемін бақылаған ғалым Галилео Галилей. Лозанна келісімі шарты бойынша Италияның отарына айналған жерлер Триполи, Киренайка. 4-ші тамызда Шлиффен жоспары бойынша Бельгия арқылы Франция жеріне кірген ел Германия елі. Францияда 1919 жылы сайлауда көп дауысқа ие болған ұйым ұлттық блок. 1976 жылы Қытайда билік басына келген қайраткер Дэн Сяопин болады. Бірінші дүниежүзілік соғыс жылдарында шығыс майдандағы орыс армиясының қолбасшысы Брусилов. Аменхотеп перғауын салдырған Ахетатон қаласының қазіргі атауы Эль Амарна. Osman İmperiyası'nın birliği oranağın yerlerdeki halkta atadı. Rayalar deyip atadı. Mektepteki bilimde trivium jene kvadrivium deyip bülgün orta asırlık el. Frank İmperiyası. 1806 yılı Napolyon'un birliğimen kurulgan Europa'dağı odak. Reyn odağı. Resi'de azamat soğusu yıllarındağı ekonomikalı sayısat. Әскери коммунизм. 1729 жылы Нәдір Шах Иран жерінен қуып шықты. Ауғандарды қуып шығады. Бұрын соғыста жеңілген елдердің кек қайтару мақсатымен жаңа соғысты дайындау идеологиясы мен саясаты. Реваншизм. Емелян Пугачев көтерілісі кезінде Ресейде билік еткен патша. Екінші Екатерина. Емелян Пугачев бастаған шаруалар көтерілісі 1773-1775 жылдары болған. Әлемнің құрылысы туралы діни көзқарастарын математикалық тұрғыдан түсіндіруге тырысқан ғалым Декарт. 1945 жылдың жазына қарай Германия мен Италия басып алған Еуропа мемлекеттерінің саны 12 мемлекет. Дэн Сяопин Сычуан провинциясында дүниеге келді. 1920 жылы Францияға кетіп, сонда Рено автомобиль заводында жұмыс істейді. 1924 жылы Қытай партиясының Еуропалық бөлімшесіне мүше болады. 1926 жылы КСРО-ның астанасында Шығыс еңбекшілерінің коммунистік университетінде және Сун Ятсен атындағы Қытай еңбекшілерінің университетінде білім алады. Келесі жылы Қытайға оралып, әскери саяси қызметкер міндетін атқарады. 1945 жылы ол Қытай коммунистік партиясы Орталық комитет мүшесі, 1949 жылы қаржы министрі, ал 1956 жылы Қытай коммунист партиясы Орталық комитетінің бас хатшысы лауазымына сайланады. Дэн Сяопин реформалар 6-5 жылдықта оң нәтижелер көрсетті. Дэн Сяопин экономикалық реформа үшін күресті, кез келген саясат дұрыс бағытта болса, онда өндірістік күштердің дамуына, мемлекеттік табыс қуатының артуына және халықтың өмір сүру деңгейінің көтерілуіне жағымды және нәтижелі ықпал ету керек деп түсінді. 1992 жылы Дэн Сяопин социализм түсінігінен қоғамдық меншік жағдайын алып тастап, социализмнің жаңаша ұғымын жариялады. Бұл Қытайдың нарықтық экономикаға көшуіне зор әсер етті. Дегенмен ол үлкен өзгерістер енгізе отырып, біздің тегіміз капитализм емес социализм деп атап өтті. Дэн Сяопин 1920 жылы оқыған мемлекет. Франция мемлекетінде оқыған. Дэн Сяопин мүше болған партия Қытай коммунистік партиясы. Дэн Сяопиннің түсінігі бойынша дұрыс саясаттың көздегені экономикалық бағытты өзгертіп, халықтың өмір сүру деңгейін көтеру. Дэн Сяопин реформалардың оң нәтижелері көрінген уақыт 20-ші ғасырдың 80-ші жылдарының бірінші жартысы. Дэн Сяопин біздің тегіміз капитализм емес социализм дей отырып көздеген экономикалық реформаның мақсаты социалистік құрылысты сақтай отырып нарықтық экономикаға көшу.
Batıs Европадағы қайта бөлу мәдениетінің өкілдері. Леонардо да Винчи, Рафаэль Санти, Микеланджело, Буонаротти. Үш дұрыс жауап. Әлемге микробиология деп аталатын ғылымды сыйлаған ғалым. Луи Пастер. 7-ші Генрих Тюдор Англияда билік құрған жылдар. 1485-1509 жылдар. Ұлы Карлдың сарайында ашылған үйірменің атауы. Академия. 20-ші ғасырдың екінші жартысын қамтыған мәдениет дамуының үшінші кезеңінің ерекшеліктері. Жалпыға ортақ компьютерлендіру пайда болды. Жаһандану процесінің жылдам қарқын алуы. 60-шылардың феномені пайда болды. Израиль Иудей мемлекетінің патшалары. Дәуіт, Сүлеймен. Омейя халифатының үшінші аймағына кірген жерлер. Әзірбайжан, Кіші Азияның шығыс бөлігі, Армения жері. Ағылшын буржуазиялық революциясы кезінде жерге жеке меншіктің жойылуы және мүліктік теңдікті талап етушілер, дигерлер. 1895 жылы 17 сәуірде Симоносеки бітіміне қол қойған елдер. Қытай, Жапония. Ақштағы тарихи оқиғаларды дұрыс хронологиялық реттілігі. Уотергейт жанжалы, НАТО-ның құрылуы, Вьетнамдағы соғыс, Маршал жоспары. Эфта жауабы дұрыс болады. Маршал жоспары бұл Америка Құрама Штаттарының және екіншілер соғыстан кейінгі Батыс Еуропаны елдерін қалпына келтіруі үшін жүргізген жаңа қабылдаған бағдарламасы. Одан кейін НАТО-ның құрылуы 1949 жылы 4 сәуірде құрылған. Вьетнамдағы соғыс 1955 жылы басталып 75 жылға дейін жүрді. Соңғысы Уотергейт жанжалы 1978-74 жылдар аралығында болды.